Қайырлы кеш, құрметті көрермендер, Қазақстан Республикасының президент жанындағы орталық коммуникациялар қызметінен тікелей көрсетілімді ары қарай жалғастырамыз. Кешкі пресс-брифингімізге қосымша ақпарат беріп, сұрақтарға жауап беру үшін Қазақстан Республикасының ішкі істер министрінің орынбасары Запаров Арыстан Ғани Расылханұлы қайта келіп отыр. Арыстан Ғани Расылханұлы, сайлауда құқықтық тәртіпті қамтамасыз ету жайлы айтып берсеңіз. Мархабат. Рахмет. Қайырлы кеш, құрметті журналистер, құрметті телекөрермендер. Сайлау учаскелерінің басым бөлігі өз жұмысын аяқтады. Дауыс беру процесі аяқталған жерлерде жергілікті комиссиялар бюллетендерді санауға кірісіп кетті. Ішкі істер органдарының қызметкерлері күшейтілген режимде қызмет атқаруды жалғастыруда. Олар қоғамдық тәртіпті сақтаумен қатар сайлау учаскелеріндегі бюллетендер мен хаттамалардың аудандық облыстық комиссияларға еш кедергісіз жеткізілуін қамтамасыз етуде. Науқан кезінде сайлау учаскелерінде түсініспеушілік туғызған түрлі оқиғаларды ескермегенде айтарлықтай заң бұзушылықтар тіркелген жоқ. Мәселен, карантин нормалары күшейтілген кейбір қалаларда сайлау комиссияларының төрағалары толтырған актілерге сәйкес санитарлық шектеулерді бұзған үшін және комиссия жұмысына кедергі келтіріп, сайлау учаскелерінде болу тәртібін сақтамаған үшін 10 бақылаушы ғимараттан мәжбүрлі түрде шығаруға тура келді. Бұдан бөлек, кейбір қалаларда заңсыз жиындар мен митингілер ұйымдастыру, соған қатысуға үгіттеу әрекеттері орын алды. Бұл азаматтарға жергілікті атқарушы органдар мен прокуратура қызметкерлері акцияның заңсыз екенін бірнеше рет ескертіп, тоқтату қажеттігін түсіндірді. Мемлекеттік билік өкілдерінің заңды талаптарын орындаудан кейбір азаматтар бас тартты, оларды қызметкерлеріміз полиция бекеттеріне жеткізуге мәжбүр болды. Олар профилактикалық әңгімелесуден кейін үйлеріне жіберілді. Ешқайсысы да әкімшілік немесе қылмыстық қудалауға ұшыраған жоқ. Жалпы елімізде қазіргі уақытта жағдай тұрақты, осы мүмкіндікті пайдаланып, азаматтардың тыныштығын сақтау үшін қоғамдық тәртіп пен қауіпсіздікті қамтамасыз ету жұмыстары жалғаса беретінін жеткізгім келеді. Назарларыңызға үлкен рахмет. Добрый вечер, уважаемые зрители, добрый вечер, господа журналисты. Большинство избирательных участков завершили свою работу. Комиссиями начат подсчет голосов. Сотрудники полиции продолжают нести службу усиленным режиме. Помимо охраны общественного порядка, они задействованы в обеспечении сохранности бюллетеней и протоколов при их доставлении в районные и областные комиссии. В целом, за период выборов существенных правонарушений не зарегистрировано, за исключением незначительных инцидентов. К примеру, по актам председателей комиссии в разных городах за нарушение санитарных ограничений, воспрепятствование работе комиссии, правил нахождения на избирательных участках в принудительном порядке удалены 10 наблюдателей. Отвечая на вопросы журналистов, «Спутник Казахстан», «Власть КИЗ» о проведении незаконных акций задержания сообщаю следующее. Действительно, имело место попытка организации незаконных шествий и митингов, а также призывы к участию в них. Данные граждане местными исполнительными органами и прокуратурой неоднократно предупреждались о незаконности акций и необходимости их прекращения. Следует отметить, что от выполнения законных требований представителей государственных органов отдельные лица отказывались. Поэтому сотрудники были вынуждены доставить их в органы полиции для разбирательств. После проведения профилактических бесед все доставленные отпущены. К административной и уголовной ответственности никто не привлекался. Далее поступил вопрос от журналиста «Казинформ». В каких регионах страны имели место нарушения общественного порядка? Такие факты имели место в Мангистауской области, это совершение мелкого хулиганства гражданином в состоянии алкогольного опьянения средней тяжести, он разбил крышку урны. Появление на избирательном участке нетрезвого гражданина также было зарегистрировано в городе Нур-Султан. И в городе Алматы один из блогеров мешал работе членов комиссии. По вопросу «Казах Таймс». Какое ведомство и для чего отключило интернет в городе Алматы, ставшее препятствием в работе СМИ, и сколько на это было потрачено средств? Уважаемые коллеги, данный вопрос не входит в компетенцию Министерства внутренних дел. Уважаемые журналисты, уважаемые зрители, в целом обстановка к данному часу в стране стабильная. Пользуясь случаем, хочу заверить граждан, что работа по обеспечению вашей безопасности и охране общественного порядка нами будет продолжена. Спасибо за внимание.
Благодарю за предоставленную информацию. Құрметті әріптестер, әзірше осымен пресс-брифингіміз тәмам. Эфирде сағат 21:00-де қайта жүздескенше.